Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі сабақта ғұндарды қарастыратын боламыз. Біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші ғасыр және де біздің заманымыздың 3-ші ғасыр аралығында Байкал көлінен Ордос аймағына дейінгі аралықты мекен еткен болатын. Жалпы Лев Гумилевтің зерттеу жұмыстарының нәтижесінде тоқталатын болсақ, қараңыздар, ғұндардың оңтүстігінде Дунху тайпасы өмір сүрген болатын. Лев Гумилевтің деректері негізінде осы Дунхулар Мөде Шанюға өздерінің елшісін жібереді. Сол елші Мөде Шанюға барып, өзінің ең жақсы көретін атын беруін сұрайды. Бұл не үшін сұрап атыр? Әрине, Дунхулар ғұндардың соғыс ашқанын қалап тұр. Бірақ Мөде Шаню оған да келсет, өзінің ең жақсы жүйрік атын Дунхуларға береді. Одан кейін тағы да сұрайды елшісі келіп. Ол кезде Мөде Шанюдың өзінің әйелін беруін сұрайды. Мөде Шаню оған да келіседі. Одан кейін тағы да үшінші рет келіп сұрайды. Бірақ та ол кезде Дунхулар ғұндардың жерін беруін сұрайды. Бірақ та ол жер шөлейтті, сондай бір адам тұрмайтын жер болатын. Сондықтан да Мөденің қасындағы көмекшілері, уәзірлері десек, сол уәзірлері айтады: бұл шөл дала ғой, ешкімге керек емес, бере берейік дегендей. Бірақ та Мөде Шаню орнынан атып тұрып: жоқ, болмайды, бұл жер дегеніміз мемлекеттің негізі, деп осы Дунхуларға шабуыл жасап, осы Дунхуларды басып алады. Және де біздің заманымыздан бұрынғы 209 жылы осылай ғұн державасын қалыптастырады. Бұл Лев Гумилевтің деректемелері негізінде көне түріктер деген кітапты. Және де ғұн державасына енді тоқталатын болсақ, ғұндар өзі үшке бөлінген болатын. Қараңыздар, картада көріп тұрсыздар, сол қанат, орталық және де оң қанат болып, және де Мөде Шанюдың ең жақын туыстары болған, оны түмен басы дейміз. Ал түмен басы барды 10,000 әскер ұстаған, және де осы ғұн державасы 24 ру тайпадан тұрған. Осы Шаню деген ат, сонымен қатар Шаню деген ат, ол ғұндарды ең жоғарғы лауазым, яғни басшы деген мағынаны білдіреді. Кейін осы хан империясының араласуымен ғұндардың ішкі саяси жағдайына. Келесі картада көріп тұрғандарыңыздай, мінекей, құрметті оқушылар, қараңыздар, хан империясы осы ғұндардың ішкі істеріне араласып, осы ғұндардың бөлуіне бір, былайша айтқанда, септігін тигізген болатын, бөліп алды, билей бер саясатын жүргізген болатын. Соның негізінде біздің заманымыздан бұрынғы 55 жылы ғұндар екіге бөлінген болатын. Солтүстік ғұндар және де оңтүстік ғұндар. Оңтүстік ғұндар Ордос аймағында қалып қалды, ал солтүстік ғұндар Саян таулары мен Байкал көлінің маңын мекендеген болатын. Ал сіздерге ұбытыда сұрақ келеді, жалпы оңтүстік ғұндар қай жерді мекендеді деп. Сіздер Ордос аймағы деп белгілеуіңіз керек, және де оңтүстік ғұндар кімдердің құрамына кірді деп ұбытыда сұрақ келеді. Әрине, хан империясының құрамына кірген болатын. Хан империясы оңтүстік ғұндарды бағындырып алады. Және де солтүстік ғұндар өздерінің тәуелсіздігін сақтау үшін Чижи Шаню ең басында негізі үйсіндерге дипломатиялық қарым-қатынас орнату үшін елші жібереді. Бірақ та үйсіндер ол елшіні өлтірткізіп тастайды. Неге? Себебі үйсіндер мен ғұндардың арасында баяғыдан бері өзара кекілжіндер болған болатын, осындай жерлер үшін, тағы да басқа да әрекеттер үшін. Кейін біздің заманымыздан бұрынғы 47 жылы үйсіндер ғұндар қаныбыларға елші жібереді. Соның негізінде өзара дипломатиялық қарым қатынас орындап, қаныбының ханы мен Чижидің арасында байланыс орнайды. Және де қаныбының ханы өзінің қызын осы Чижиға әйелдікке береді. Және де қараңыздар картадан, Талас өзені мен Шу өзенінің аймағы арасындағы Талас алқабын осы Чижиға береді. Және де өзінің атты әскерінің қолбасшысы етіп сайлайды. Бұл нені білдіреді? Және де Қануы ханы не ойлады? Ол біріншіден жалпы Қануы мен ғұндарды біріктіріп, үйсіндердің көзін жою, және де осын жерін өзіне қаратып алу болып табылады. Бірақ қараңыздар, Чижи мен енді осы қануының ханы бірігіп үйсіндерге шабуыл жасайды. Сол шабуылдың нәтижесінде осы үйсіндердің Қызыл Аңғар қаласына дейінгі аралықты басып алады. Бірақ та үйсіндерді толықтай күйретпейді ол кезде. Осы күйретпеген үшін қануының ханы мен Чижидің арасында өзара бір кикілжіңдер туып қалады.
осыған байланысты. Және де Чижи сондықтан да қануының ханының қызын өлтіреді. Одан кейін екеуін арасындағы жағдай мүлдем ушығып, Чижи өзі Талас алқабында, әрғарай Талас алқабына кетіп, сол жақта қала салғыза бастайды. Яғни ол қаланы 2 жылдан кейін бітіреді. Бірақ та хан империясы осы Чижидің салған қаласын көріп, кейін осы Чижи бұл жерде күшейіп кетеді деп қауіптеніп, осы жерге біздің заманымыздан бұрынғы 36 жылы үйсіндер мен осы хан империясының біріккен 40 мың әскері жаңа Чижи салғызған қалаға келеді. Сол жақта Талас алқабында үлкен соғыс болады, 2 күнге созылған. Сол соғыстың нәтижесінде ғұндар жеңіліс табады. Және де 1518 ғұн сарбаздарға тұтқынға түседі. Ол тұтқынға түскен сарбаздарды жалпы қануларға, тағда басқа да сол жақтағы көрші тайпаларға былайша айтқанда таратып бере салады қол ретінде. Ал Чижи Шанюдың басын шауып әкеп, осы хан империясының астанасын алып біледі. Енді құрметті оқушылар, қараңыздар. Мынау сызықты мен неге сыздым екеуін? Бұл халықтардың ұлы қоныс аударуы дейді. Мынау бірінші, қараңыздар. Неге ұлы қоныс аударуы деп атайды? Себебі, қараңыздар, мына жақта ғұндар келмей тұрып, басқа тайпалар мекен еткен болатын, кіші-кіші тайпалар. Ал енді қараңыздар, үлкен алып, мысалға бір жанартау атқыласа, адам істейді, қаша бастайды. Өйткені ол адамды күйдір жүреді. Сол сияқты ғұндардың да күші басым болды. Ана кіші тайпаларға қарағанда. Сондықтан да кіші тайпалар батысқа қарай жылжи бастады. Осыны міне біз тарихты халықтың ұлы қоныс аударуы деп атаймыз. Осы ұбытыда сұрақ болып келеді сіздерге. Халықтың ұлы қоныс аударуын себепші болған тайпа немесе тайпалық одақ деп. Ол ғұндар әрине. Осыны ескеріңіздер. Мынау бірінші легі, екінші легі мінекей осы Арал теңізіне келеді және де батысқа қарай жылжиды. Бұл біздің заманымыздың 93 жылы орын алған болатын. Келесі картада көріп тұрғандарыңыздай. Мінекей картада көріп тұрсыздар, құрметті оқушылар, Арал теңізі бойына келді және де батысқа қарай жылжыды. Біздің заманымыздың 93 жылы. Яғни әрі қарай келетін болсақ, осылай жылжып жалпы Еуропа жеріне қарай біздің заманымыздың 4-ші ғасырында жеткен болатын. Ал осы ғұндардың ең алғашқы соққысына аландар тап болған болатын. Азов теңізінің маңында өмір сүріп жатқан осы аландарды өздерінің қарамағына қосып алады жалпы. Кейін қараңыздар, енді біздің заманымыздың 4-ші ғасырдың аяғына қарай, яғни 375-376 жылдары осы шығыс Рим империясының шекарасына дейін жеткен және де шығыс Рим империясына, және де құрметті оқушылар, қараңыздар, осы жерге 375-376 жылдары шабуыл жасайды және де біздің заманымыздың 5-ші ғасырында Венгрия жерінде өздерінің мемлекетін қалыптастыра бастайды. Бұны қалыптастырған Ругила деген патша, яғни көсем ғұндардың сол кезде ғұндарды өзінің қарамағына топтастыра бастайды. Көптеген ғұндар тайпаларын, басқа да тайпаларды өздерінің қарамағына қоса бастайды. Және де біздің заманымыздың 433 жылы Ругила көсем қайтыс болып, оның орнына патша болып Ругиланың немересі, яғни Атила патша, Еділ патша отырады. Мынау картада көріп тұрсыздар мінекей. Мынау шығыс Рим империясы. Мынау жасылмен белгіленген батыс Рим империясы. Анау сызық-сызық қызыл белгілер бұл Еділ патшаның билігі тұсындағы осы батыс ғұн империясының жері болып табылады. Жалпы Еділ патша билеген тұста осы Еуропа жерінде қандай өзгерістер орын алды? Соны тоқталайық. Қараңыздар, Каталон шайқасы. Каталон шайқасы осы Франция жеріндегі Галиядағы орын алған болатын. Осы Каталон шайқасы, қараңыздар, жалпы римдіктер, франктар қосылып, ғұндармен соғысқан болатын. Бірақ ғұндар осы франктер мен римдіктерді тас талқан етіп жеңеді. Және де кейін 453 жылы осы Еділ патша, Атила патша белгісіз бір жағдайлардан қайтыс болады. Ол қайтыс болғаннан кейін мынау ғұн, батыс ғұн державасы, империясы ыдырап кетеді. Осы жақтағы тайпалар жан жаққа ыдырап кетеді былайша айтқанда. Ал Еуропада орын алған өзгеріс ол құл иеленушіліктің жойылуы болып табылады. Былайша айтқанда Еуропаға жаңа тарихқа ашылуына жол ашып берген болатын. Мінекей осы жалпы. Құрметті оқушылар, мінекей бүгін сабақтың соңына да келдік. Жалпы Абай атамыз айтады, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой дейді. Осы ғұн державасы сияқты мықты болайық.